Сәлеметсіздер ме? Таным кітап жобасы аясында сіздерге көне түркілер тілінен бастап қазіргі қазақ тіліне дейін жеткен жәдігерлерге негізделе отыра тіліміздің өзгерісін тамашалаңыздар және тыңдаңыздар. Інім Күлтегін керек болды, өзім сағындым. Көрер көзім көрместек, білір білігім білместек болды, өзім сағындым. Өт тәңірі жасар, кісі оғлы құп өлгелі тұрырмыз. Төрт бұлындакі бұдының көп баз қаутым, ечіміз апамыз бұмын қаған. Төрт бұдыны иғмыз, қызмыз, яймыз, басмыз. Ол қан yok болдуқта кісіре ел бітміз, ычғынмыз, қачышмыз. Авып ер тоңа өлдімі, есіз ажын қалдымы, өзлік өгін алдымы, емді жүрек жылтылыр. Ұлышып ерен бөрлейі, жыртып жақа ұрлайы, сықырып үні жерлеу, сықтап көзі үртілер. Татсыз түрік болмас, басшыз бөрік болмас. Ауыз исе көз ұялыр. Өкөз ажағы боғынша бұзағу баши болса иік. Киши авасы іштін, йылқи авасы таштин. Күлдір-күлдір кісінетіп күреңді мінер ме екенбіз? Ақ құйманың аузы жоқ, ол юмыртқа. Көкчә улахым көгенде семірер ол хавун. Ол торғаным оба ер, басқаным бағыр шанақ, ол үзеңгі. Күлдір-күлдір кісінетіп күреңді мінер ме екенбіз? Күдіреден Атамыз бізім көктәсін, ары болсын адың сенің, келсін ханлығың сенің, болсын еркің сенің нечік көкті абай ерді. Отмакмызны бізім күнделік бер бізге бүгін, босат бізге борчумызны бізім, нечік ки біз босатырбыз бізім борчуларымызға, бермәгін бізді сынамақлыққа. Yoxsa xuqtar bizni yamandan, zira sendir xanlıq da quvat, da sana məhəbbət mənglik. Salamatlık Muhammed, namaz ruza kılgıcı ibadatlık Muhammed, tinmay tasbih etkucu iryadatlık Muhammed. Ya Muhammed Muhammed ve salatu ve sellem. Ya Muhammed Muhammed ve salatu ve sellem. Дүниенің төрт бұрышын билеген хан, халайықын әділлік білән сұрған хан, етімлерге рахым қылып, чырайларны тойдырған хан. Түндей тұнық көздеріңнің қарасы, қозылардай қастарыңның арасы. Жалт қарасам жалын атқан ақ жүзің, алаулайды атқан таңмен таласып сырғалым. Қиялғанша ерте телес түнеген қыз арманым, кез боп кетсем ертелі кеш сенен көз алмадым. Өзген емес өзіңді ойлап жүр едім, түсінер деп бір қазақтың жүрегін сырғалым.